Сәлем баршаңызға, бүгін мен сіздерге Milka немесе Trifle десертінің балмұздағын жасауды көрсетемін. Бұл өте дәмді болады. Ол үшін бізге кез келген бисквит немесе корждың суыған бөлігі қажет. Оны ыдысымызға саламыз. Ал енді кремін дайындаймыз. Ол үшін бізге 300 грамм сливке қажет. Оны жақсылап миксерлейміз. Балмұздағын жасау үшін менде 20%-тік сливке. Өте салқын болу керек. Сол кезде өзінің формасын кішкене сақтап, қоюлау бола түседі. Миксерді ең кішкентай жылдамдығынан жоғары жылдамдыққа қарай көтереміз. Одан кейін осы сливкемізға 50 грамм қант ұнтағын және 60 грамм сүзбелі ірімшігімізді қосамыз. Егер тәтті болған қаласаңыздар, қант ұнтағын көбірек салсаңыздар болады. Тағы да жақсылап миксерлейміз. Енді ганаш дайындаймыз. Ганашқа 100 грамм шоколад және 90 мл сливке қажет болады. Оны водяной ванияда қайнатамыз, ертеміз. Ал енді осылай кремдің жарты бөлігін ыдысымызға құйып, арасына фрукты саламыз. Менде банан мен киви болды. Тағы да қалған бөлігін құямыз кремнің. Енді бұның үстіне суытылған, еріген ганашты құйып шығамыз. Өзіңіздің қалауыңызша, сән десеңіз болады, қою болған қаласаңыз, сливкеде азырақ құйсаңыз да болады. Өте дәмді, бұлар бір-бірімен араласып, керемет дәм тіл үйірер дәм береді. Енді осының үстіне алдын ала жуып тазартылған жемістерімізді қоямыз. Өзіңіз ұнататын кез келген таңқурай, құлпынай сияқты, алма, тағы да басқа жеміс жидектерді қойсаңыз болады. Менде жасыл және қара жүзім, сонымен қатар апельсин болды. Және осындай арахистер, дәнектер, жаңғақтар қоссаңыз болады. Бұлардың барлығы міндетті емес. Егер жеміс жидекті ұнатпайтын болсаңыз, қоспай ақ қойсаңыз да болады. Енді тоңазытқышқа кемінде 6 сағатқа саламыз. Немесе 2-3 тәулікке қойсақ та болады. Дәмі өте тіл үйіреді. Жасауға кеңес берем.